Шығыс Қазақстан облысында қолға алынған археология саласындағы ғылыми зерттеулерді дамыту бағдарламасы сырға толы өлкеде жасырынып жатқан әлі талай құпияларды ашуға серпін береді. Ол тағы 3 жылға ұзартылды. Аталған жобаның алғашқы 3 жылдығына жинақталған олжа аз емес. Жалпы 19 мыңнан астам артефакт табылды. Әсіресе биыл Тарбағатай ауданындағы елеке сазы қорымынан табылған алтын адамның археологиялық салаға қосқан салмағы зор. Киімі алтынмен апталған жас жігіттің мүрдесі біздің ғасырымызға дейінгі 8-7 ғасырға тиесілі. Оның үстінен 8 мыңға жуық алтын элемент табылған. Ондағы 1 миллиметрлік алтын әшекелер сол замандағы өндірістің өңдеу жұмыстарының мықты болған дәлдейді, дейді мамандар. Облыста табылған ежелгі шахталарда ата-бабаларымыздың жер байлығын игерудегі жетістіктерінің бір көрінісі. Қазіргі Шығыс Қазақстан өңірі бүкіл Евразия кеңістігіндегі ең үлкен металлургиялық провинциялардың біріне айналған. Ұлан ауданында қалай тапқан деген жер бар. Содан кейін екінші, мынау Жарма ауданында Асқаралы деген жерде, Малый Қарасу деген бір ауыл бар, содан 10-12 километр жерде үлкен қола дәуірінің шахталары табылды. Сол шахталарды енді тереңдігі 10 метрге дейін кетіп жатады.